4 киловатт. Аяғы вот 6 дегені 6000 киловатт да? 6000 киловатт беріп, трансформаторға беріп, 0,4-ге айланып, Схема, Малюс'un схемасы білесің, да? Дегенге қанша уже почти 1 ай oldu. 1 ayın içinde уже her bir sхемаларды bilip çalışmaları gerekli, да? Қанша трансформатор, қанша КТП, қанша ЗТП şu Malюс'u boyunca полностью немесі. Қайырда не екен, қаншаншы КТП екен. Бұл да ошол схема, бұл жерде мысалы біздің баланста и потребительский баланста артықлар бар. Но ошол қара көк деп тұрады ғой. Бұл біздің баланста емес, біз бұларды обслуживание қыла алабыз, да? Трансформатор 10.000 киловатт трансформатор болады. Бізде в основном 6000 трансформатор бар. Әрбір трансформатордың өзінің техпаспорты. Техпаспортта қанша литр май, қанша килограмм бар жазылған, да? Қанша не деген атауы? Железобетонный деген атауы. Железобетонный атауы şu азы мол жақтағы мына тұрған 0,4 киловатт да. Қарастырған ұзындығы бойынша 9,5 метр. 9,5 метрге дер болды. 11,5 метр. Шестерканка, десятканка. Глубинасы 1,80 дер gömülüş керек та. 1,80, 1,70 деген. Балдар мен жақты бардыңар қарайсыңардағы бірінші уғалы. Қолыңарда әрбір жерде инструкция бар. Согласно инструкции, açқаныңарда выполнение работы, тема, цель, она выполнение работы деп тұрады. Выполнение работы схеманы қарап тұрып, по схеме собираете каждый свой лабораторный стенд, по схеме собираете, а потом только после проверки меня и Асбека Ашматовича только тогда включаете. Без разрешения преподавателя лабораторные стенды не включаете. Соберете, кто готов, скажете, молодежь проверить. Ясно всем? Все берете свои инструкции, всем раздали инструкции. Так, самый первый. Это выполняем лабораторный номер 1, исследование провода сопуточного трансформатора. Да, не догорало. Соберите схему. Так, латер нормально. Включить, ага. Вот, опять снижение положения. Вот, да,